Бәріңізге сәлем, Arduino негіздер курсының кезекті сабағына қош келдіңіздер. Осыған дейінгі сабақтарда сіздер эксперименттік және практикалық жұмыстарды онлайн платформаларда жасап келдіңіздер. Дәл бүгінгі сабақта сіздер практикалық және эксперименттік сабақтарды керекті құрал-жабдықтармен үйренетін боласыздар. Бүгінгі сабақта DHT11 ылғалдық және температура датчигімен жұмыс істеп үйренетін боламыз. DHT11 ылғалдықты және температураны өлшеу датчигі температураны 0-ден 50 Цельсий градус аралығында өлшейді. Температураны өлшеу қателігі 2 градус аралығында болады, ал ылғалдықты 20%-ден 95%-ке дейінгі аралықта өлшейді. Ылғалдықты өлшеу қателігі 5% аралығында болады. 1 метр куб ауада болатын су мөлшерін ауаның абсолют ылғалдығы деп атаймыз. Ал ауаның салыстырмалы ылғалдығы дегеніміз берілген температурада ауаның абсолют ылғалдылығының 1 метр куб ауадағы қажетті қаныққан будың процентке өрнектегендегі қатынасы. Бүгінгі эксперименттік жұмысқа қажет болатын құрал-жабдықтар бізде Arduino Nano микроконтроллер қажет болады. DHT11 ылғалдық және температура сенсоры қажет болады және жалғағыш сымдар. Енді USB кабель қажет болады. Бізде Arduino Nano микроконтроллеріне DHT11 ылғалдылық және температура датчигі, яғни температураны 50 градусқа дейін өлшейді, ал ылғалдылықты 20%-ден 95%-ге дейін өлшейді. Температураны өлшеу 0-ден 50 градусқа дейін, ал қателесуі 2 градус аралығында болуы мүмкін. Дәл сол секілді ылғалдықты өлшеген кезде де 20%-ден 95%-ке дейін және де оның қателік жіберуі 5% болуы мүмкін. Arduino Nano микроконтроллерінің DHT11 ылғалдық және температура сенсорын қосу үшін бізге жалғағыш сымдар қажет болады. Біз көріп отырғанымыздай DHT11 ылғалдық және температура датчигі. Бізде үш шықпасы бар, яғни үш аяғы бар. Үш аяғы оң шеткі аяғы минус, сол шеткі аяғы плюс және де ортадағы аут деп тұрған. Бұл бізге диджитал немесе аналогтық пинға жалғануы керек ортада, ал екі шеткі аяқтарының біреуі жерге тұйықталады, біреуі 5 вольттық немесе 3.3 вольттық кернеуге жалғануы керек. Ол үшін бізде Arduino Nano микроконтроллеріндегі біздегі берілгені граундқа және 5 вольтқа жалғаймыз. Ол үшін бізге жалғағыш сымдар қажет болады. Ол жалғағыш сымның біреуін алып келіп, бірінші жерге тұйықтаймыз. Жерге тұйықтау үшін Arduino Nano микроконтроллерінен граунд деген пинді, яғни шықпаны тауып алуымыз керек. Граунд пині екінші тұр. Бізден осы граунд пинға жалғағыш сымымызды жалғаймыз, апарып орналастырамыз. Одан кейін біздегі DHT11 ылғалдық және температура сенсорындағы минус бөлігіндегі аяғына, яғни шықпасына апарып жалғаймыз. Минус бөлігіне жалғадым. Одан кейін бізге қажет болатыны тағы да бізге 5 вольттық қуат көзінен жалғау керек. Arduino Nano микроконтроллер 5 вольттық немесе 3.3 вольттық кернеу шығарады. Осыдан мен 5 вольтқа жалғағым келеді. Ол үшін менде тағы бір жалғағыш сымды аламын, 5 вольтқа апарып жалғайтын боламын. 5 вольт бізде 5 вольтқа апарып жалғаймын. 5 вольтқа апарып жалғадым. Одан кейін менде 5 вольттан плюс, яғни сол шеткі аяғына, яғни плюсіне апарып жалғаймын. Плюсіне апарып жалғадым. Одан кейін бізде ортадағы яғни аут деген қалды. Бұл аутты мен немесе диджитал бөлікке, немесе аналог бөлікке жалғауым керек болады. Мен диджитал бөлікті таңдаймын, яғни мен диджитал 12-ші аяғына жалғағым келеді. 12-ші пинға жалғағым келеді. Digital 12 пин шеткі нүктесінде тұр екен. Digital 12 менде мына жағында тұр екен. Digital 12-ге апарып жалғаймын. Одан кейін дәл осы шыққан аяқты жалғағыш сымды мен ортадағы пинға апарып жалғауым керек. Шықпаға апарып, аяғына жалғауым керек ортадағы. Яғни біз Arduino Nano микроконтроллермен ылғалдық және температура датчигін жалғағыш сымдар арқылы жалғадық. Енді бізде осы Arduino микроконтроллерін бізге қажет болған яғни
USB кабелі арқылы біз енді басқаратын боламыз. USB кабелді біз ноутбугыңызға немесе компьютеріңізге қосуға Arduino ID платформасында біз бүгінгі проектінің скетчін жазатын боламыз. Бізге бүгінгі скетч жазу үшін бізге библиотека қажет болады. DHT11 сенсормен жұмыс жасау үшін бізге скетчтердің ішінен бізге подключить библиотеку. Соның ішінен DHT сенсорге арналған библиотекаларды алып қосатын боламыз. DHT сенсорге арналған библиотека екі библиотеканы include DHT.h библиотекасын және де DHT u.h деген библиотеканы жазатын боламыз. Және де бізге керек болатын digital мәндерге қойылған, яғни DHT11 сенсорына жалғанған пинімізді жазатын боламыз. Ол бізде digital бөлікте 12-ші пинге жалғаған болатын сенсордың out пинін. Ал енді осы жерден DHT функция құрамыз. DHT функциясына және де DHT11 пинін 11-ге жалғанған пинді біз DHT 11-ге өзге 11 деп жазатын боламыз. Өйткені біз DHT 11-ші сенсормен жұмыс жасап жатырмыз. Егер 22 десек, мәндерімізді шығармауымыз керек. Өйткені DHT 22 деген сенсормен жұмыс жасап жатырған жоқпыз. Setup функциясында біз яғни конфигурациялық функция ретінде біз 9600-ші портты қосатын боламыз. Serial print ретінде шығару үшін және де DHT begin деп жазамыз. Яғни DHT 11 сенсорын, яғни бүгінгі өткен датчигімізді қосатын боламыз. Жұмыс істеуін бастау үшін. Loop функциясына бізге керек болатын, яғни температура мен ылғалдылықты монитор портымызға шығаруымыз керек. Сондықтан да serial print деп жазып, print деп бірінші бізге қажет болған температураның мәнін шығаруымыз керек болады. Тырнақшаның ішіне температура деп жазып, temp деп қысқаша ретінде жазып, одан кейін бізге қажет болатын serial print деп жазамыз. Одан кейін бізге температураның мәні қажет, сондықтан да DHT деген бағаның бірінші үстіңгі функциядан DHT деп жазып кеткен болатынбыз және нүкте қойып read температураны жазатын боламыз. Read температура үтір нүктені қоямыз және де print деп, яғни Celsius градуспен өлшегендіктен тырнақшаның ішіне үлкен С-ның мәнін беріп кететін боламыз. Үлкен С-ның мәнін беріп кетеміз. Дәл осы жерден біз үлкен С-ның мәнін беріп кетіп тырнақшаны жапсақ болады. Көріп отырғанымыздай тырнақшаны жаптық. Одан кейін бізге қажет болатын осы жерде ln print ln деп жазып кетуіміз керек, өйткені температурадан кейін ылғалдылықты шығару үшін бізде ылғалдылық температурадан кейін түсу керек. Және де темптің орнына өзгертеміз біз humidity, яғни ылғалдылық деп ағылшынша атау ретінде, және де rate temperature-дің орнына біз humidity деп жазатын боламыз. Humidity деп жазатын боламыз, яғни ылғалдылықтың функциясы ретінде, яғни DHT деген бізде бір функция ретінде қабылдайды мәндерді, және де соның ішінен ылғалдылықтың мәнін шығарып беретін боламыз. Ылғалдылықтың мәні процентпен өлшенетінін ұмытпауымыз қажет. Ылғалдылық пен температураның мәнін бергеннен кейін олар секунд, миллисекунд аралығында күту керек, үзінді пауза болу керек, сондықтан да біз 200 миллисекундты алдық. Дәл осылай бүгін біз проекттің скетчін жаздық. Басқа сілтемеге өту арқылы басқа скетчті жазсаңыздар болады. Эксперименттік бөлікте көрсеткенімізде DHT 11 ылғалдылық және температура датчигін біз Arduino микроконтроллеріне жалғадық жалғағыштымдар арқылы, және де USB кабель арқылы біз енді өзіміздің ноутбугымызға или компьютерімізге USB кабель арқылы жалғайтын боламыз. Дәл осылай Arduino микроконтроллер мен ылғалдылық және температура датчигін DHT 11 датчигін жалғадық. Көріп отырғанымызда енді осы Arduino Nano микроконтроллеріне біз енді скетчті біз алдыңғы бөлікте жазған скетчімізді Arduino ID платформасын жазған скетчімізді енді Arduino Nano микроконтроллеріне құятын боламыз. Arduino ID платформасында біз компиляцияға береміз жазған скетчімізді.
Biz yani Arduino mikrokontroller, nano mikrokontroller mi, DHT11 sensörünü жалғап болғаннан кейін компиляция береміз. Одан кейін біз сол скетчті Arduino nano платформасына жіберуіміз керек. Ол үшін платаны таңдаймыз, процессор 6 Mega 328P деп, old bootloader таңдаймыз, одан кейін портты таңдайтын боламыз. Және де загрузканы жасау үшін екінші батырманы басамыз. Стрелка оңға қараған стрелканы басып, яғни бізде загрузка жүргізген болады. Және де біз загрузканы жүргізіп болғаннан кейін инструменттердің ішінен тағы бір рет загрузка жүргізейік. Загрузка дұрыс жүргізілді. Скетчіміз Arduino nano микроконтроллеріне жүктелді. Осы жүктелгенде енді инструменттердің ішінен біз порт мониторын таңдаймыз. Монитор порты. Көріп отырғанымызда температура мен ылғалдықтың мәнін көрсетіп тұр. Температураның мәнін Celsius градус пен ылғалдықтың мәнін процентпен көрсетіп тұр. Бізде Celsius градус пен С деген мәнімізбен градустың мәні бірге болып кеткен. Сондықтан да С деген мәнді пробелді бір рет басып, яғни принттан кейін тырнақшаның ішінде С-ның алдына бір пробел қойып кеткеніміз дұрыс болады өткені. Градусының мәні мен Celsius-дің мәні, Celsius градусымыздың мәні бірге жалғанған, сондықтан да бір пробел қойып кетеміз. Содан кейін қайтадан біз загрузка жүргізетін боламыз. Жүктейтін боламыз Arduino nano микроконтроллерін. Қайтадан инструменттің ішіне кіріп, монитор портаны ашып қарайтын боламыз. Бір жүргізілді, енді инструменттің ішіне кіріп, монитор портты қарайтын боламыз. Көріп отырғанымыздай, бізге порт мониторында ылғалдық пен температураның мәндерін көрсетіп жатыр. Сіздер осы проектіні онлайн платформада жасап көрсеңіздер болады. Сабақты зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.